Al. Мен өткенде биге қатысып жатқан кезде ағай мен соткамды алып қойды сөйтті да өзім бірінші күні кірген жоқпын ағайға, екінші күні кіріп түсініктеме жазып бірге кірдім. Сөйттім да кірдім, сөйтіп барып жылап шықтым, бермеді. Үшінші күні қайтадан кірдім, сөйтіп барып кім кіммен жүреді, кім кіммен жатады, кім кіммен жүріп жатыр, кім кіммен сүйісіп не қылып жатыр деп бәрін сұрады. Мен бірақ айтпадым ешқандай нәрсе. Мен бәрін білуім керек дейміз да? Иә. Бәрін біліп, мектепте не отқан бәрін білу керекпін дейді. Одан кейін төртінші... Соны айтып жүр деді ма, или ашыңне ма? Жоқ, оның бәрін білемін, сен бірақ қайталап соны айтып беру керексің деді. Сөйтті де, төртінші күні қайталап кірдім, өзі шақырып, ол кезде биде жүрген тұғым. Төртінші күні не істейтін болдың деді. Сөйтіп барып мен айттым, ағай не айтсаңыз да барлығын істеймін дедім. Сөйтіп барып, сен телефондағы единицаны маған лақтыр деді. Қанша бар еді соның ішінде? 125. Соны сұрап жүрмін. Экстра алғанын білмедім да, сөйтіп не қылдым. Лақтырып жатыр едім, қате деп шықты, кейін барып есіме түсті экстраға. Сөйтіп барып не үшін лақтырылмайды деді. Мен экстра дедім. Сөйтіп барып сәл шығып кеттім, кейін апайлар білді, одан кейін барып... Бұл шамамен қай күндері болды? Олимпиада болмай тұр. Біз биге дайын... Оқушылардың биге қатысып жатқан кезде ме? Иә. Одан кейін... 8 март күні болды ма, қай күні болды? Жоқ, 12 март күні дұрыс. Иә, сол күн сөйтті да, сол... 12 апрель ма? Жоқ, март. Олимпиада күні ғой. 12 наурыз күні, е? Төртінші күні... Соған дейін болған ғой, е? Төртінші күні кірдім, Олимпиадаға бармай тұрып, сөйтті да тағы да сұрады, таптың ба, тағы да ақпарат дейді, ағай мен ештеңе білмеймін дедім. Сонда кім не істеп жатыр, соның бәрін айтып тұр, қазақша айтқанда, немесе анау жалпақ тілмен айтқанда стукач бол деп жатыр ғой соған, не? Линейкаға шығарам сені. Сөйтті да... Көптің көзінше масқараң шығарам, анау дейді ма? Қайталап түсініп ұрысты ма сонда? Жай айтып жатыр ма, или дүкеңдеп жатыр ма? Күліп айтып жатыр. Әзілдегенсіп айтып жатыр ма? Сөйтті да қайталап түсініктеме жаздым. Енді соткамды алып келмеймін деп. Если алып келетін болсам... Берді ме соткаңды? Иә. Сөйтіп саған не деді, сол мектепте не от, соның бәрін айтып жүр деді ма? Айт деді маған, мен айтқан жоқпын, ештеңе айтқан жоқпын. Сөйттім да, кейін түсініктеме жаздым. Үстіне енді соткамды алып келмеймін. Алып келетін болсам алдымызға. Мақұл ғой, мен оның бәрін түсінемін. Бірақ енді сен сол ағайыңның, Ерлан ағайыңның істеп жатқанын дұрыс деп ойлайсың ба өзің? Жоқ. Саған қандай әсер етті ол? Салып қойғаны, мектепте не отыр, соның бәрін айт, өсек тасы, немесе стукач бол деген саған қалай әсер етті? Әдемі әсер етті ма? Жағымды, бір жаның кіріп, рахаттанып қалды ма? Қалай әсер етті? Қалай болғанда енді? Көңіл күйіңді түсіріп, жұрттың алдына шығаратын болғаннан кейін қорқып, уайымдап, неттің ба? Оқушылардың алдында оқушылардың алдында жексұрын болғың келмеді, Көпті рахмет. Берді ма? Иә. Одан кейін не деді? Одан кейін... Бірдеңе болса, кеп айтып тұр деді ме, или? Одан кейін бақшы сөйлескенді жоқ, Одан кейін, өткенде алып. Единицаңды алдың ма? Алынбай қойдың ма? Алынбай қойдым. Сұрады бірақ, Болды, рахмет.